Аяра ханым, қалайсыз? Менде бәрі жақсы, рахмет. Бүгін досым Бегалы туған күні, 21 жасқа құтты болсын. Зор денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. Әрқашан жүзінен күлкі кетпесін. Бақытты болыңыз, әрдайым ұзақ ғұмыр берсін. Сәттілік тілеймін, Аяра ханым. Павлодар қаласынан Мирас, Ретро ФМ Қазақстан, рахмет деп жазып жіберіпті. Мирас мырза, сізден хат алып тұрғанымызға қуаныштымыз. Қалыңыз қалай? Жаңа жылыңыз құтты болсын, досыңыздың туған күні құтты болсын, 21 жасқа толып отыр екен, иә? Бүкіл өмірі алда десек болады. Жастан жасқа тола берсін. Бұл өмірдегі ең бақытты адамдардың бірі болсын. Бастаған жұмысы алға жүрсін. Әрдайым осы досыңызға бұл өмірдегі әр есік ашық болсын дегім келеді. Осымен, достар, Феличита бағдарламасы аяқталды. Менің сіздермен қоштасуым керек. Барлықтарыңызға кештеріңіз сәтті өтсін дегім келеді. Ретро ФМ толқынынан алыстамаңыздар, достар. Алда сіздерді керемет үздік ән хиттер күтуде. Көңіл күйлеріңіз түспесін, кештеріңіз сәтті өтсін. Мен сіздермен ертең кешкі сағат 19:00-де Астана уақытымен кездесетін боламын. Сау саламат болыңыздар. Феличита.